Мәуленов көшесінде орналасқан 51-ші және 53-ші үйдің тұрғындары аула атаулыдан ада қаламыз деп бас көтерді. Осы маңдағы тұрғындар қолдары қалт еткенде тыныстайтын, одан қалды балаларын ойнататын жалғыз аулада құрылыс жүргізілетініне қапалы. Белгілі болғандай, ауланың бергі бетіндегі тозығы жеткен мына қос үй сүріледі екен, ал орнына 9 қабатты екі үй тұрғызылмақ. Осыдан бірер күн бұрын ауланы өлшеп, сызып кеткен құрылысшылар балалар ойнайтын жердің орнына үй салынатынын айтқан. Құрылыс жасайын деп жатыр. Біздің мына жақта бір тек қана ойнайтын жерін балалардың осы жер. Мұнда 10 осындай үйлер бар, сондан санағанда 60-70 балалар бар. Сол үшін мына құрылыстың компаниясы келіп осы жерде детский площадканы алып, осы жерден разметканы жасап, детский площадканы мына жақтан құрылыс болады деп кетті. Біздермен рұқсат сұрамай. Мы против. Біз мұнда көп қабатты тұрғын үй салынғанына түбегейлі қарсымыз. Өйткені біріншіден балаларымыз ойнайтын жер қалмайды. Екіншіден салынатын үйлер 9 қабатты болғандықтан біздің 4 қабатты үйлерімізді жауып күн сәулесін түсірмейді. Сондай-ақ біз сейсма қауіпті аймақта тұрамыз. Жер сілкінген жағдайда барлық тұрғындар осы аулаға шығатынбыз. Егер бұл ауланы тартып алса, бізге жүретін жер қалмайды ғой. Тұрғындар 30-шы жылдары салынып, әбден ескірген үйдің сүрілуін құп көріп отыр. Тек жауаптылар осындағы 10 үйге ортақ жалғыз ауламыздан айырмаса екен дейді. Алда жалда төтенше жағдай бола қалса, тар көшемен тиісті техника да өте алмайды дегенді алға тартты. Тұрғындардың бұл шуын естіп, жағдайды барлауға әкімдік өкілі де келді. Шенділер балалар ауласының орнына үй салмайтынын, тек құрылыс жұмыстары кезінде қауіпсіздік үшін уақытша қоршауға алынады деді. Ондай жағдайда бүкіл біздің жаңағы енді санитарный қауіпсіздік нормалардың бәрі сақталады. Ол міндетті түрде, ол жаңағы жедел жәрдем, өрт сөндіретін көліктердің келуіне міндетті түрде 4 жағынан да жол қалдырылады. Мердігер компания осы айдың соңында ескі үйлерді сүріп, құрылыс жұмыстарын бастамақ. Мұнда тұрғызылатын 9 қабатты қос үйде 100 отбасы қоныстанады. Құрылысшылар биылғы жылдың аяғына дейін тек бір үйді аяқтап, әуелі сүрілген ескі үйдің тұрғындарын жаңаға жайғастыруды жоспарлапты. 5000 шаршы метр ауланың тек 1000 шаршы метріне баспана тұрғызылса, қалған аула көріктендіріліп, балаларға заманауи ойын алаңдары да жасалынбақ. Бұл жерде қазіргі кезде тұрған балалар алаңы өте ескі. Өте ескі. Біз ол жерде балабақшаның жеріне кірмейміз, біз оны уақытша жауамыз. Одан кейін ол жерде бізде бүгінгі таңда балалар ойнайтын алаң біреу ғана болса, 150 квадраттық болса, біз ол жерде 150 квадраттан екі жерде болады, және 500 квадраттық балалар ойнайтын алаң үшіншісін соғамыз. Ол жерде үш балалар ойнайтын аула болады. Құрылысқа жауаптылар жаңадан бой көтеретін зәулім үйлердің бірінші қабатында 50 орынды балабақша да салынатынын жеткізді. Әрі ол бөбекжайлар қаланың меншігіне берілмек. Сондай-ақ үй астында 110 орынды, ал алдында 40 орынды автотұрақта болады. Бұл бастаманың барлығы қаланың құрылыс кеңесінде мақұлданған екен. Құрылыс жұмыстары толықтай 2018 жылы желтоқсанда аяқталады, ал жұмыс кезінде тұрғындарға еш кедергі келмейді деп сендірді мердігерлер де, әкімдік өкілдері де. Айдана Мейрамбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.